Жамбыл облысында 500-ге жуық орта білім ордасы кезекті оқу жылын аяқтады. Бүгін соңғы қоңырау салтанаты өтті. Облыстағы ұстаздар мен оқушыларды оқу жылының аяқталуымен құттықтаған облыс әкімі бақытты бала шақтан жарқын болашақ атты салтанатты жиынға қатысты. Білім саласындағы ахуалды саралаған, жылды қорытындылаған іс-шарадан Қасым Жанбай Күшіков жалғастырады. Облыста 492 мектепте оқу жылы аяқталды. 248 мыңнан аса оқушы өмірінің жаңа белесіне қадам басты. Аймақтағы ұстаздар мен оқушыларға сәттілік тілеген Нұржан Нұржігітов білім саласына қолдау жалғаса беретіндігін жеткізіп, мерекемен құттықтады. Оқу жылы аяқталып жатыр. Сонымен қатар, 1-ші маусым күні халықаралық балаларды қорғау күні. Сондықтан осы үлкен екі қуанышты мерекемен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Сіздерді қатар келген мерекелерімен құттықтай отырып, зор денсаулық, ашық аспан тілеймін. Саналы ұрпақтарымыз көп болсын. Мемлекетіміз мерейін үстем ететін жарық жұлдызға айналсын. Жамбылдық оқушылар республикалық пән олимпиадаларында, робототехника турнирлерінде топ жарып, жүлде алып жүр. Биыл Әулиеатада 12 мыңнан аса жас түлек алтыншы мектептермен қоштасуда. Олардың 77%-ға жуығы ұлттық бірыңғай тест тапсырады. 306 оқушы алтын белгіге үміткер. Барлықтарыңызды бүгінгі мерекеңізбен құттықтаймыз. Бүгін енді 11 жылда соңғы мектебіміздің қоңырауы соғылған күн. Естен кетпес, ұмытылмас, сонымен қоса қимайтын күн. Енді мектепті қимаймыз. Бүгін соңғы қоңырау, бәріміз бақыттымыз. Енді мамандық жағына келгенде, мамандығым таңдалған. Өзім физмат бағытында оқимын. Сол физмат бағытында бір маман иесі боламын. Бақытты болашақтан жарқын болашаққа қадам басқан түлектер қалыптастырған дәстүрге сай ел үшін аянбай еңбек етуге, жаңа Қазақстанның жарқын болашағы үшін адал болуға ант берді. Салтанатты іс-шара соңында қоштасу вальсі биленіп, соңғы қоңырау сыңғырлады. Қасым Жанбай Күшіков, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.